Ассалаумағалейкум, құрметті достар, сіздермен бірге Джокер KZ арнасы. Сіздермен бүгін біз классический Бердумуда тек қана АК-мен топ 1 алатын боламыз. Егер видео ұнаса, лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Және де біз ойынды бастаймыз. Және де достар, сіздермен қазір біз алдын ала шешіп алайық. Біз қай жерге түсетін боламыз? Ал Джокер KZ арнасы ойынға кетті. Және де арнаға лайк басып, арнаға тіркеліп, видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп, колокольчикті шертіп қойыңыздар. Және де біз бастайтын боламыз. Так. Так. Және де достар, сіздермен бірге біз қай жерге түсетін боламыз? Мысалы, АК қай жерде көп жатады? Қай жерде көп жатады? Қазір өзіміз ойын барысында көретін боламыз. Ал достар, топ 1 алу үшін маған көп еңбек төгу керек қазірше адамдармен атысып. Ал сіздер менің топ 1 алсын десеңіздер, Джокер KZ сәттілік деп комментарияға жазып кетіңіздер. Және де біз, так, қай жерге түссек болды? Мына жерге түсейік, достар. Мынау ауылға. Достар, ауыл деймін мен бұны, білмеймін не өзім екенін. Әйтеуір ауыл дей беремін. Ал бісміллә, кеттік, достар. Ауылға жете алмасақ, басқа жерге түсеміз боламыз. Менің ойымша, ауылға жете алмаймыз. Может. Жете алмаймыз. Мына қоя салайық. Ауылға жете алмаймыз. Отвечаю, жете алмаймыз, жете алмаймыз. Мына опа. Так, енді бізге қару іздеу керек. Жан-жағымызда что-то ешкім байқалмайды. Так, ал басталды ойын. Жанында ешкім әлі байқалып тұрған жоқ. Ой, кешіріңіздер, достар, дробаш алынып кетті, дробаш. Бұл байқаусызда М40 мына жақта жатыр. Бірақ бармаймыз біз дейтін. АК-мен орындап жатырмыз, АК-мен. Ана жерде сумка тұр. Так, мына жақта ак жоқ. Так, сумканы аламыз да басамыз. Ой, блин, дробаш не алынып кете береді, достар. Айып етпеңіздер, просто алынып кетті. Так, мына жақта оқтарды алып алайық. Так, бізде әлі таппадық. Біреуін болсын таппадық. Ал так, бісміллә, осы жерде шықсын десе, шығады деп үміттенейік. Және де жоқ, бұл жақта да жоқ екен. Өп, шлем, аптечка, о, дубин, бита, бита таптым. Және достар, кеттік. Енді мына сары үй, жасыл үйге кіретін боламыз. Жасыл үйге одан міндет, болуы міндет. Короче, болу керек. Скар деген несі тағы? Так, скар емес, тек скар емес. Жоқ, не скар, бәле. Аптечка. Так, М40 бұл жерде. Мына бөлмеде не дейді? Бұл бөлмеде граната. Так, дробаш, винчестер бұл жерде. Ал бізде әлі бір зат тапқан жоқпыз. Енді қай жерге барамыз? Мына жерге барып көрейік. Что-то заттар жыртылап жатыр ғой, жыртылап. Жылтырап жатыр. Опа! Тоқта, тоқта. Не бұл, не бұл? Ан тоқсан төрт қой. Ан, мынандай. АК-ның екінші ма? Или ескі тұр ма? Сондай. О, достар, ак таптық, АК. О! АК таптық. Енді бұл жақта дробаш пен М40-ке ұқсайтын бір автомат әйтеуір. Икс М сегіз бұл жерде. Алынып кеткен не сен аны? Қуып. Так, оғын алып алайық. Ал біз Енді дейсің қақа барамыз достар. Мына көк үйшікке тағы да барып көрейік. Көк үйге. Мына қызыл үйшікте де шығып қалуы мүмкін. Так, бізде бір авиапосылка, бір бомба, бір не? Бомба, короче. Атқан кезде көрмей қалады да ана адам. Так, біз бір ак таптық. Уже. Мынау не дейді? Плотник бір. Так. Мынау не? Болды. Басқа автомат екен. Так, біз дейтін енді үйге дөңге жүгіруіміз керекпіз. Так, біздің зона қақта. Екен. Қазір бұл жақта машина болу керек. Қандай машина екен қазір көріп алайық. Ей, Қытайдың машинасы ғой, таситын адамдарды. Так, оның алдында бар мотоцикл или бір военный машина шығады деп ойлаймын мен, ойымша. Так, көрейік қандай машина шығады екен. Машина жоқ, достар, машина жоқ. Машина жоқ. Мынаның алдында жататын еді машина. Қоя берші. Тез үйге кіріп заттар тауып алайық. Ё-моё, достар, почти жарты секунд қапты зонаның қозғалуына. Б, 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 б. Заттар, зат. Істеген автомат алынып кетті байқаусызда. Так, енді біз грибаны мынандай ала аламыз. Так, енді біз зонаға артымызда бір машина жүріп бастайтын боламыз. Так, бісміллә, чуть-чуть олана үйшік жақта жүр менің ойымша. Так, келіп жатыр ол. Машинадан түсті. Келе берсін, келемін дегенше өзіміз алып тастаймыз. Так, ол атып тастауы да мүмкін бізді. Менікі бірінші прицел екен. Алып кеттік, машинаға отырып баса берейік. Жай жүреді, ебаны. Бұнымен бір сағатта жетуіміз мүмкін. Чё-то достар қатып жатыр, болып бәсе. Не, қуып жатыр десем. Жай жүреді достар, скорости сексенге дейін барады. Сексенден әрі түспейді. Ай, әрі көтерілмейді. О, достар, бізге ана жаққа дроп түсті. Қазір дроп, машина ма, дроп па, бір бәле түсті әйтеуір. Және де достар, сіздермен біз дропқа қарай баратын боламыз. Так, достар, сіздермен, машина, ұшақ тастап кеткен машина дропқа келдік. Және де біз осымен зонаға қарай баратын боламыз. Өзіміздің қытайша машинамызды тастап кеттік. Бұны так, бұл, Монстр Страх деген машина. Бұның скорости қандай? Қаш. Опа, бір адам. Достар, көрдім, көрдім. Бір адам ана жаққа қашып кетті. Так, өзі, ол өзі, опа, атып жатыр, атып жатыр, достар, атып жатыр, атып жатыр. Ебана, пошамать. Так, мына дроптың астына тығылып атсайық. Не болатынын көреміз. Гроза болса алайық. Мынау алып кеткен несі мынаның тағы? Еп, дігідік. Мынаның ішінде не бар? Мынаны алайық, и мынаны алайық. Достар, чё-то қатып жатыр. Шлемді тастай салайын. Мен бәсе, өйстіп бола берсін. Қазір ана осы заттарға келетін болады. Біздің монстр страх. Ха, кетіп қапты ғой, ә? Кеттік, достар, оған дейін зонаның ортасына бара берейік. Ол өз зат алып, зонаның ортасына келе беріп, ана жаққа да бір дроп тастады. Оған барам дегенше қайда адам болып қалуы мүмкін, оған да одан да кете берейік. Е, достар, адам! До того адам жүр мына жақта, адам, адам. Е-мое, атады қазір, достар, атады. Атып атқан жоқ. Қазір артына барып ататын өлтіретін боламыз ол ешекті. Мал қақта, бұл қақта. Еппа, еппа, еппа. Ё-моё, достар, жаны аз қалды мынаның. Қаштық. Е, паша мать. Ах, достар, өліп қалдық. Блин, екі жақтан екі адам қысып алды, короче. Так, достар, ұнаса лайк басатын боламыз. Арнаға тіркеліп, колокольчикті шертіп қоямыз. Келесі ойында мен, так, не істесем болады? Келесі ойында мен сіздермен, так, только М40 пен топ 1 алатын боламыз. Бұл жолы топ 1 ала алмадық. Және, өйткені екі адам екі жағынан қысып атты екеуі де. Тығылайын десем, тығыла алмадым. Талдың артына тығылайын десем, талды машина жауып тұр. Машинаның артына тығылайын десем, анау мына артымнан атады. Және де, достар, сау болыңыздар. Сіздермен болған Беко KZ арнасы. Ойбей. Сіздермен болған Беко KZ арнасы. Сау болыңыздар, достар. Ұнаса лайк басып, арнаға тіркеліп, колокольчикті шертіп қойыңыздар.